Бәріне сәлем. Біз алдыңғы видеода кубик Рубикта крест жинадық және олардың шеттерін келтірдік. Бұл видеода біз ақ түсті полный жинайтын боламыз. Ал кет. Ал енді біз ақ түсті өзімізге қаратып ұстаймыз. Сосын ақ түске қараймыз. Мынандай бұрыштарына қараймыз. Мысалы, мында қарайық. Бұл жерге керек бұрыш ақ, көк және қызыл. Ол бұрышты жоғарыдан іздейміз. Бұл келмейді. Бұл да келмейді. Міне, таптық. Ол мына бұрыш. Ақ, қызыл, көк. Енді соны қойылуы тиіс жердің төбесіне келеміз. Бір рет, екі рет айналдырсақ, ол келеді. Сосын біз ақ түсті төменге, көк түсті өзімізге, сосын қызыл түсті оң жаққа қаратып ұстаймыз. Енді ноутбукқа қарайық. Мұнда бір формула берілген. R, U, R штрих, U штрих. Бұл формуланың аты Big Buff деп аталады. Және бұл формула бізге жаңағы бұрышты орнына түсіруге көмектеседі. Біз енді ақты төменге, көкті өзімізге, қызылды оң жаққа қаратып ұстадық. Керек бұрышты төбесіне қойдық. Енді жаңа үйренген Big Buff формуламызды жасаймыз. Ол R, U, R штрих, U штрих. Орнына түскенше орындай береміз, қайталай береміз. R, U, R штрих, U штрих, R, U, R штрих, U штрих. Міне бізге өз орнына келді. Міне. Демек, біздікі 3 рет қайталағанда келді. Сіздер оны қайталай бересіздер, орнына келгенше қайталай бересіздер. Енді қалғандарын келтіреміз. Мысалы, мында ақ, оранжевый, көк. Іздейміз, іздейміз. Мында ақ, оранжевый, көк. Біз оны мындай қылуымыз керек. Екі рет айналдырсақ келеді. Сосын жасаймыз Big Buff. R, U, R штрих, U штрих, R, U, R штрих, U штрих, R, U, R штрих, U штрих. 4 рет істедік, әлі келген жоқ. Тағы да істейміз. R, U, R штрих, U штрих, R, U, R штрих, U штрих. Міне біз өз орнына келді. Енді қалғандарын. Мысалы, мында ақ, қызыл және жасыл. Ол мында тұр. Бір рет айналдырсақ келеді. Енді Big Buff жасаймыз. Міне ол бір рет жасағанда да келді, жасағанда да келді. Енді соңғысын іздейміз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Міне өз орнына келді. Енді сіздерде мынандай жағдай болуы мүмкін. Мысалы, мында ақ, қызыл және жасыл керек. Оны іздейміз, төбеден іздейміз. Төбеде жоқ. Мына жерде тұр. Бұны қалай орнына қоямыз деп температура болудың қажеті жоқ. Ол үшін осы тұрған жерінде бір рет Big Buff жасаймыз. Сосын ол төбеге шығады. Енді өз орнына келеміз. Тағы да Big Buff жасаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Міне ол өз орнына келді. Енді соңғысын өз орнына қояйық. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Тағы бір рет істейміз. 2, 3, 4. Міне біздің ақ түсіміз полный жиналды және шеттері өз орнында тұр. Бізде ақ түс жиналғаннан кейін енді біз екінші қабатты полный жинайтын боламыз. Ол үшін біз мында қарайық. Мында қараймыз. Мында қандай қабырға керек? Көк және қызыл. Оны төбеден іздейміз. Мында тұр, мында тұр. Мұны өз орнына қоямыз. Төбесіндегі түспен мына сәйкес келу керек. Сонда бізде керісінше Т шығу керек. Бұл кезде екі вариант. Мұнда екі түрлі жағдай вариант болады. Біріншісі көк мұнда түсу керек. Былай түсу керек. Ол үшін біз енді ақ түсті төменге, қызыл түсті өзімізге және көк түсті сол жаққа қаратамыз. Егер қызыл түс Т және көк сол жаққа түсу керек болса. Енді біз ноутбукке назар аударайық. Бұнда бір формула берілген. Ол формула мұндағы біздің қабырғамызды мұнда түсіруге көмектеседі. Ендеше орындап көрейік. Ақ түс төменде, қызыл түс өзімізге қарап тұр, көк түс жасылға қарап тұр. Бізде мынандай қабырға мұнда түсу керек. Сол жаққа. Орындап көрейік. Ю штрих, Л штрих, тағы да Ю штрих, Л, Ю, Ф, Ю, Ф штрих. Мына қабырға өз орнына келді міне. Енді тағы да басқаларын көрейік. Мысалы, мында түсетін. Бұған түсетін бізде жасыл және қызыл. Ол мұнда тұр. Төбесіне келеміз. Сосын бұл жерде жаңа формула жасаймыз. Ол формула ноутбукта жазылып тұр. Енді ақ түс төменде, қызыл түс өзімізге, жасыл түс оң жақта. Мұндағы қабырға оң жаққа түсу керек. Жасап көрейік. U, R, U, R штрих, U штрих, F штрих, U штрих, F. Міне ол өз орнына келді. Енді бізде тағы да басқа вариант болуы мүмкін. Ол міне мынандай. Оранжевыйға жасыл, жасылға оранжевый келіп қалады. Екеуінің орны алмасып кеткен. Сол кезде біз не істейміз? Ол кезде біз бағанағы бірінші формуланы жасаймыз. Ол оң жақта тұрған. Оң жақта тұрған формуланы жасаймыз. Ол У, Р, У, Р штрих, У штрих, Ф, У штрих, Ф штрих. Міне ол орнына басқасы келді. Ол төбеге шығып кетті. Төбеден іздейміз. Міне өз орнына келдік. Енді тағы да бағана оң жаққа түсіретін формуланы істейміз. U, R, міне өз орнына келді. Барлығы да өз орнына келді. Видео ұнаса лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер.